Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Мен Шымкент қаласының нөмірі 25-ші Тұрар Рысқұлов атындағы мектеп гимназиясының 8-ші сынып оқушысымын. Аты жөнім Аббас Аяжан Хамитқызы. Мен бүгін сіздерге ұлы ақын Абай Құнанбаевтың қара өлеңдерін тарту етпекпін. Абай Құнанбаев: көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда. Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім. Жалғыз жарым болмаса андасан да. Ендігі жұрттың сөзі ұрлық қарлық, саналы жан көрмедім сөзі қарлық. Осы күнде, осы елде дәнеме жоқ, мәз болып, мейір қанып, қуанарлық. Абай Құнанбаев: өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менікінің айрылғанын өлді деп ат қойыпты өңкей білмес. Көп адам дүниеге бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сияма, ойлаңдаршы, өлмей тұғын артына із қалдырған. Дүниедегі дос ақыретке бірдей болмас, екеуі тап бірдей орны қалмас. Дүниеге бынтық мәшқарға амалсыздың иманы түгел деуге аузым бармас.